Бізде Хамрақұл әдетте киноны жақсы көреді. Бәлкім сол жерде отырып бір кино тамашалағанда күйде отырған шығар негізінде. Ақа, экшн болады да, тем более. Бір Рэмбо болып жатыр деп елестетіп, е? Музыка тыңдап отырса мына жақта төбелес болып жатыр да. Сіз одан да музыка тыңдамай ортаға келіңіз, хамо. Иә, Хамрақұл. Кешелі бері соңғы екі күн не болып кетті? Қалайсыз жалпы? Жақсы ма барлығы? Жалпы, былай-былай жақсы да жаманды деп айта алмаймын. Бүгін көңіл-күйіңіз жақсы сияқты, иә, кешеге қарағанда едәуір көтеріңкі. Бүгін жақсы, фай-фай. Кеше эфирден кейін Тұрсынаймен сөйлестіңіз бе? Өйткені эфир барысында сіз Аружанмен сөйлестіңіз. Тұрсынаймен де сөйлестім, иә. Бір нақты шешімге қарай жақындайықшы бүгін, иә. Аха. Бізге керегі сол негізінде. Ал Аружан мен өзара не шештіңіздер? Кеше енді Аружан өте ұзақ уақыт жылады, көзінен жас алды. Білмеймін, енді оған тікелей сіз бе, басқа нәрсе кінәлі болды ма? Білмеймін, Жанна ханым, Аружан өзінің таңдауын жасады ғой. Мен де өзім таңдауын жасаймын. Барлығы лезде аяқталап қалатыны қызық екен негізінде. Мен бір күн сұрадым, оған мән берген жоқ, оған бұрылып та қараған жоқ, орнынан тұрып та кетті. Все, өзінің таңдауын жасады, значит, мен де өз таңдауым жасаймын. Егер Тұрсынаймен барлығы жақсы жалғасса, күні ертең қайтадан Аружанға деген сезіміңіз тағы ашылып, оянып кетпей ме, Хамрақұл? Егер Тұрсынаймен барлығы жалғасатын болса, барлығы жақсы болатын болса, жоқ. Ал сіз өзіңіз сенесіз бе Тұрсынаймен барлығы жақсы болып кетуі мүмкін дегенге? Бұл өмірде барлығы мүмкін ғой. Бұл өмірде барлығы мүмкін. Танысу алаңда жүргеннен кейін танысу білісу керек. Мен ешқандай қылмыстық бір жұмыс жаңадай жасап қойған жоқпын, чтобы қатты сынайтындай. Диана ханым, шыны керек кеше осы... Шыны керек бізде жарнама, Хамрақұл. Жарнамадан кейін жалғастырамыз, құрметті көрермен. Тұрсынай дайын, Тұрсынайдың да айтары бар, Аружанның пікірі, Хамрақұлдың шешімі. Бүгін нақты шешім. Көрермен жарнамадан оралды. Қосылайық жобасы жалғасуда. Кезекті белгіміз бізде Мүлдіржанның қолында. Мүлдір демес. Аружанда. Я көтерсеңіз, шындыққа көз жету дейді. Шындыққа көзіңізді жеткіздіңіз бе, Хамрақұл? Я, Диана ханым. Тұрсынайды шақырып аламыз ба? Сөйтеміз ау деймін. Иә, Тұрсынай келіңіз. Қош көрдік. Қош келдіңіз. Қал жағдайыңыз қалай? Кешегіден кейін барлығы жақсы ма? Иә, жақсы бәрі. Өзіңіз қалайсыз? Шүкір, аман есен, біз рахмет. Өзара сөйлестіңіздер, иә? Хамрақұлдың айтуы бойынша. Иә. Yeah. Ұзақ сөйлестіңіздер ме? Болды, иә, солай. Анау айтқан ұзақ емес, Диана хан. Біраз сұрақтары жаңа қойылды, жауап іздедік, сөйлестік. Жалпы, сондай.
Енді кеше бізге де Хамрақұлдың жеке тікелей басына өте ауыр пікірлер жазылып жатыр негізінде. Соны айтыңызшы, Диана ханым, жаңа айтып отырдым, айтпақшы. Шыны керек осы жақтан шыққаннан кейін мен тұратын жерме жаяу бардым жолда. Машина отыруға жаңа көңіл күй болмай, жаяу ойланып, музыкамен Инстаграмды ашып оқып жатырмын, ол жақтан неше түрлі пікірлер. Оның ішінде ата-анама да сөз жаңағыдай кетіп жатыр, ұлтыма да тиісіп жаңағыдай сөйлеп жатыр. Кейін мына жақтан еще плюс мама звондайды, мына жақтан ағаларымыз звондайды, сен не істеп жатырсың дегенде ше. Жаңағы мама да Инстаграмда отырады, и сол пікірлердің барлығын қарап шығады, жаңағыдай ауырып қалғанда давлениесіне неғып. Сен осындай, сенің басыңа осындай нәрселер жазып жатыр ғой деп. Мамаға айттым, мам, көп негативқа мам бере бермеңізші дедім енді. Бұл өмір ғой дедім, мен қылмыс жаңағыдай жұмыс бірдеңе істеп қойған жоқпын ғой. Мен түсініп қараңыз, қазір дан момент сіздердің поддержкаларыңыз керек деп мамамен сөйлескен болатын, барлығы түсінді деп ойлаймын. Сонда да бүгін мама азанда жазып жіберіпті, хорошо, жаңағы сын мой, держись, типа жаңағыдай көңіл күйің түспесін деп. Азанмен жазып жіберіпті, сағат 6:30-да ма, 7-де ма. Зухра ханым, Хамрақұлға айтқым келіп тұр. Хамрақұл, сен осылай жаман пікір жазғанына өзің кінәлісің негізі. Осыны шама қызды жылатып, мен Тұрсына екеуің болғандарыңа негізі ризамын. Бола беріңдер. Бірақ на жерде, Аружан, сен де еңсеңді түсіріп, на жерде жылама. Настроениеңді түсірме, ол сенің настроениеңді түсіретінге тұрарлық жігіт емес. Қатты айтсам ренжімеңіздер, бірақ бар ғой осы кезде алдында менің ұнатып жүрген қызым бар Аружан деп айтқан кезде мен айта алмай қалдым да, за кулисамен болып қалдым ол кезде конкурс болып. Бірақ сол кездегі ісің негізі өте төмен іс. Сен мына жерде Тұрсынайды жылатып бір неттің ба, екінші Аружанды жылаттың ба, енді дым болмағандай жаңағы әңгіме ситуация таңертеңгі болып жатыр, иә? Қалай сен тамағыңнан тамақ өтіп жеп отырсың, ұнатам деген қызды мына жақта обижать етіп жатқан кезде? Кәдімгідей тамағымнан тамақ өтіп отыр. Мен не істеймін енді ана жерде? Сенің осындай қатыгездігіңе менің таң қалып отырмын мына жерде. Ешқандай сенің жүрегің жоқ. Кино көріп жылап, мына жерде елдің оқиғасына жылап отырғаныңа қалай өтірік кино ойнап жылайсың сен негізі? Дұрыс па сенің жігіттің тарапынан осыншама қызды жылатқаның? Оның кеше жылаған себебін білесің ба? Сен үшін саған бауыр басып қалып жылап отыр. Және мына жерде айтып кетейінші, мұнда Бердақ деген қазақтың қыздарын қорғайтын жігіт еді ғой. Неге қорғамайсың? Мына жерде қазақтың қызын ренжітіп отыр. Сөзіңнің астарын айтшы ашып. Енді қатты айтпай қояйын. Қатты айтып отырсың уже. Мен толық. Жоқ, сен уже қатты айтып отырсың. Уже мен қазақтың қызын ренжітіп отырсың сен. Осы іс-әрекеттермен. То мына қыз ұнатамын, то ана қыз ұнатамын деп. Определись, бір қызбен тоқталшы. Көрсе қызарлығын тоқтат. Мен мына нәрсе айтып кетейінші, Диана ханым. Кешеден бері тоқтаусыз дайректке салған постымыздың астына комментарийлер келіп жатыр да, әшінде қазақтың қызы деп жыртысыңды жыртатын ғой, неге кеше қазақтың қызы жылаған кезде үндемей қалдың дейді да. Бұның салтанаттың айтып жатқан сөзі түп тамыры ұлтқа бөлу дейтін дүние ғой. Алла бөлмеген ұлтты мен бөле алмайды екенмін. Осы нәрсені қазіргі таңда түсіндім, барлығына бірдей қарау керек. Бірақ түп тамырына келген кезде қазақтың қызын кәдімгідей жылатып намысына арына тиіп жатқан кезде мен қазақтығым қосылады екен. Бірақ бұндай кезде Аружанның өзінің санасы бар, ақылы бар, ойы бар, өзі сол нәрсені дұрыстап қорту керек, өзі соны дұрыстап ойлау керек. Хамрақұл, саған айтатыным, екі қарындасымызды екі жақтан үміт беріп алаңдатып қойдың ғой. Сенен бір сұрарым, бір айтарым, сен кеше жылатқаның үшін Аружаннан кешірім сұрауың керек. Себебі сенің арқаңда жылады, көзінен жас төгілді, сен кешірім сұрауың керек Аружаннан. Бердақ, мен сұрайтын. Негізі мен таң қалып отырғаным хамуға емес, екі қызға. Екі қыз мен түсінбеймін. Сендер былай секіресіңдер, біресе былай секіресіңдер. Сіздер өздеріңізді вообще сұрақты цените себе. Қай жақта секіріп? Уважайте. Өздеріңізді уважайте вообще. Я уважаю. Істеп отырған қылықтарың не жерде? Я здесь плачу или что? Нет, туда-сюда прыгаете, говорю. В каком плане именно прыгаю? Мен бір жігітке келдім ба, сол жігітпен әлі отырмын. Не, вообще неправильно. Негізі Диана ханым ағылан айтып отқан дұрыс, толғанай, шын Тұрсынай, точнее.
алдыда да мысалы, егер де мысалы, екі қызда мысалы, шын керек, ағылан дұрыс айтып отыр да, екеулерің бір-бірлерінде бір сыйламайтын сияқтылар, өздерінің бір қыз екендерін іш, өйткені сен... Ол мені сыйлады ма? Жоқ. Когда он сказал, Аружанды ұнатам деген кезде, күліп, отырған осы жаққа. Вот именно, вот сен қазір келіп отырсың да, мен, менің қамауға сезім бар, мен ары жалғастырам, бірақ сен қамауға халықтың алдында отырып ап, сені таныстығын тоқтатпай жатып, мысалы, сені адам құсап шығарып салмай жатып, сен Аружанға сезім бар деген сенің намысына тимей ма сонда? Өз-өзің бір бағаламайсың ба сонда? И қайтадан екінші рет қалып кеп, келіп ап, енді араларын бұзып отқандай болып отырсың да? Ерасыл, Хамо, сен де еще қазір айтып отырсың. Жоқ, енді сөйледің ба? Берсіш бізді сөйлейді. Разговор жоқ, бір пойызда бірге барат шығамыз, бірақ мен айтайын саған. Бірақ шын, Диана ханым, өзі де жаңа айтып отырды, Аружан кешегі просто орнынан тұрып кетіп қалды ғой, мені сыйламады ғой деп. Қалай сыйлайды сені осыдан кейін мысалы? Одан раз кетіп қалды, сен ренжіп отырсың да, Аружанға мысалы. Осы бір күн уақыт бермеді, ойланбадық деп. Бірақ сен еще тұрсың, неге айтасың, сен дайынсың ба жалғастыруға деп. Сендер норында болатын болса мен. Потом тоқтайды деді. Сосын қайтадан ойланып көрейінші деді. Ерасыл, мынандай нәрсе болып тұр ғой Хамуда. Аружан болса Аружан болады, болмаса Тұрсынай болады. Екеуінің біреуі болады ғой деп тұр да. Екі қыз да жүгіріп тұр, Хамуда соған бүйтіп отыр. Тұрсынай как запасной вариант сияқты болып тұр да? Ешқандай запасной вариант болып тұрған жоқ. Солай болып тұр. Сен Хама өзің тұрақсыз жігітсің, саған өзіне не керек екен, білесің ба? А ты знаешь, что тебе нужно? Толқынай, толқынай. Тұрсынай. Тұрсынай, сенің алдында Хамо маған сезімін білдірген болатын. Сен қалайша содан кейін қыздық намысын жоқ па, ұятын жоқ па? Ол сезім шын болып тұрған жоқ қой? Тұрсынай, сен Аружанды басқа сен жақсы. Маған сөйлеңдерші, маған Тұрсынайға жауап беріңдер. Маған сөйлеңдерші. Сіз араласпай тұра тұрыңыз. Неге кеше Аружанға сөйлеп жатқан кезде дәл осылай шырпыр болмадың сен? Сол кезде Аружан мен айтқан тыңдау керек, мына жерде қалу керек еді. Мен бір күн сұрадым содан. Тұрсынай сені тыңдап, Тұрсынай сені тыңдап. Сен бұл жерге бауырсақ үшін келдің ба? TikTok түсіруге келген жігітсің. Бауырсақ өзіңше айналайын, сен өзің түсінбей отырсың. Айқайламашы, айқайламашы. Тұрсынай екеуі бір келісіп алған адамдар сияқты, рас. Келісіп? Келісіп алған сияқты екеуі. Аружан, біз екеуміз мына жақта қалай сөйлестік? Мен сені түсіндіріп жатырмын. Жаңа айтып жатсың ғой бердіғ, кешірім сұрамадым деп. Мен кешірім сұрадым. Адам қосып түсіндіріп жатырмын, бірақ түсінбейді. Бір күн ойланайын дедім. Сол бір күнді күтуіне болатын еді ғой. Менің алдымда Тұрсынайға қайтадан сөз салмай. Егер де шынымен де мені ұнатқан болсаң. Не істеу керек еді? Қалай күту керек дейді? Егер де сен шынымен де мені ұнатқан болсаң, бір күн күтер едің ғой менің жауабымды. Сен бірден Тұрсынайға сөз салып кеттің. Егер сен шынымен бауыр басып қалған болсаң, сол жерде қалатын едің ғой, айтқан тыңдап ана жаққа кетіп қалмай. Мен қыз баласымын, менде де ұят деген. Ой, айналайын-ау, барлығымыз адамбыз ғой. Енді мақұл, жаңағыдай полмен бөлінетін шығармыз. Енді мына жерде отыр дегенге қалу керек шығар енді. Білмеймін, сен тұрақсыз жігітсің. Сен өзің не істегенін түсінген жоқсың ғой. Аружан, не істегенін түсінген жоқсың. Мен сөйлеп отырсам, мақұл ойланам дейсің. Ана жақ тыңдайсың, жоқ тоқтатам дейсің. Себебі мен ойлағым келді, үміт бергім келді саған. Екі рет иә, екі рет жоқ деп. Сен өзің де түсінбейсің ғой не керегін. Сен тұрақсыз жігіт екенді біліп саған жоқ дедім. Онда тұрақтысын тауып алмайсың ба? Тауып аламын. Санжар, Ақтөре. Хамрақұл, мына жерде отырсың ғой, енді сезім бар деп, кішкене жылулық бар деп, Аружанға деп. Енді білмеймін, сонда сезімің бола тұра бір какой-то бір сәтте бәрін ұмытып кетесің ба? Оңай ма соның бәрін жібере салу? Сен мен емес, сен мына жаққа келіп отырдың деп айтып отырсың ғой. И жаңағы тоныңның өзі де как будто сенде ешқашан чувство, сезім болмаған сияқты. Аружанға шы грубо сөйлейсің, өте ші. Содан кейін жаңағы сразу уже жібере салдың Аружанды. Ана жақта кім отыр? Тұрсынай отыр. Келіп отыр дейсің. Білмеймін, не бұл, мазақ па? Сенде шын чувство болды ма? Жоқ, бітті ма сұрағың? Санжар, сен бір бітмейін, мен жауап берейін. Бір жылдай жүріп жүргендей айттың ғой, екеулері танысқанына как бы бір жеті де болған жоқ. Бұл жерде Тұрсынай, сен білмейсің ғой, Хамрақұл қалай көрсетті бізге Аружан жақсы көретінін. Енді қара, содан кейін айтып отырмын да. Мына жерде Санжар, Хамоның істеген сәрекетін таңғалдың қажет жоқ. Алдында да мөлдір отказ берген соң сен мөлдірді алдында көміп отырдың. Мына жерде тұрсам Аружан саған кеше жоқ деді ма, болды, сен көтере алмайсың. Білемін, отказды көтере алмайсың ба, или қыздан андай тек қана иә деген сөз күтіп отырасың ба, мен соны түсінген жоқпын. Сразу же жүріп жақсы көрген адамды аласың да, сен сондайсың деп төбелесіп мен біле білсеңдер, мен басына келгенде айтқам, мен адам баласын қалай жақсы көрсем, сол жек көріп кете саламын. Бір ісіне бола. Мен туысқандарым, кейбір туысқандармен солай араласпай кеткен кезім болған жылдап.
Сен онда памятный адам мен. Сен онда кинодан любой нәрсе жүрекке қабылдаймын. Онда хамо сен сол кезде артқа қайтатын болсаң, сол кезде тұрсың мен не үшін танысты тоқтаттың онда? Қайтадан мына жерде жыр қып қосылып атсаңдар. Оның себебі бар, сен білмейсің оны. Себебі мен керек емес, сен сонда себеп екеулерің араларында себеп. Жігіттер, сәл тондарыңызды түсіріп, осы жерде барлығымыз естіп отырмыз ғой, сәл ақырын. Кешіңіз Диана ханым, сонда екеулерің араларындағы бір кекілжің, бір себептеріне сонда Аружан кінәлі болу керек пе сонда? Причем тут Аружан? Мен сен сонда просто Аружанды қолдап барлығы жақсы болып келе жатты. Ерасыл, сұрақ қойдың ба? Тыңдашы енді. Барлығы жақсы. Сені тоңыз сол бір вагонда барамыз, қиналасың қой. Ой, вообще қорқпаймын. Бір ғана мына жақтан қорқам, басқа ештеңе қорқпаймын. 18 сағат бірге жүреміз, тоңың түсіп. Смело. Просто, мен жауап беремін. Екеулерің шыққан кезде мен толғанай саған айтқан болатынмын, иә? Тұрсынай. Атыңды жаттаваш, пожалуйста. Ренжімеш. Сол кезде айтқан болатында, Тұрсынай болды ғой, мына жерде не қып тұрсың, жүр мен сені апарып тастайын, біз Әсем үшеуміз қайтқан кезде мен сені жетіп, жоқ сен қалам осы жерде деп, екеулерің бір араларында бір келісіп алған сияқты болып отырсыңдар да. Хамрақұл, енді қараңызшы, қай қатысушыға қазір пікір айтуға сөз кезегін бермесем, әрқайсысының пікірі бір біріне ұқсас болып жатыр дәл қазір. Өйткені расымен де екі қыздың сезімі сізге шынайы, ал сіз екі қыздың арасында екеуінде ұнататындай бір екі кемені жібергіңіз келмейтіндейсіз. Бірақ байқаңыз, батып кетуіңіз де әбден ықтимал негізі дәл қазір. Кешірім сұраймын, мында Аружанға бір сұрақ қойсам бола ма? Кеше естімей қалғам, бірақ посттардан инстаграмда мен көріп қалдым қатын деген сөзін. И с какого перепуга ты меня называешь так? Тебе такой вопрос. Мен эфирден шығып кеткен соң, я хамо мен жаныма келді. Мен қатты ашулы болдым, я айттым. Ашулы болған кезде аузынан көп сөз шығады екен. А жуас болып мында отырған сонда масканды киіп отырсың ба? Жағдайды түсіндіре кетейін, ол әңгіме сыртта болған. Хамрақұл мен Аружан сыртқа шығып кетті эфир барысында, және жұбатып отырған сәтте айтылған сөз, иә, қателеспесем, Тұрсынай. Енді ашу үстінде эмоциямен айтқан шығарсыз, иә, Аружан? Иә, ашу үстінде айтқан, енді рас қой? Ашу үстінде? Қойса бір! Смотри, ты здесь с ребенком, значит, это ты такая, как бы, если так разумно подумать. Толқынай, мен де сен. Я девушка, у меня пока нет органов, чтобы мен айтып айтатындай. Сен тұрмысқа шықпасаң да, мен сенің өткен өміріңді білмеймін, мүмкін сен де өміріңде білмесең, сол үшін айтпай қою керек еді. Не үшін айтып айтасың? Солай ғой деп отырсың. Ты сперва докажи, что я такая. Диана ханым. Мұса. Мен пікір айта кетсем болады ма? Мына жерде енді бәріміз бақылап отырмыз ғой. Кім қателеспейді? Кім қателеспейді айтыңыздаршы? Бәріміз қателесеміз, мына жерде бір мен бір жағынан хамонына істеген ісіне, мына істеген ісінен сабақ алатын шығар деп отырмын. Неге? Себебі үйленіп кеткеннен кейін осындай қателік жасап жатса, ол онда екі тағдырды бұзатын еді. Сондықтан қазір екі қызда басы бос, әлі үйленген жоқ. Осыдан сабақ алсаң, бауырым, ертең өміріңе өзіңнің кім екеніңді, жалпы кім керек екеніңді біліп алсаң, осындай сәттен білесің ғой, енді қара жағы оп оңай ғой, күйе жағы, бірақ оны кетіру өте қиын да. Қазір тұрамыз да, хамоның бір қателігі үшін қазір кім Зухра айтып жатсың ғой, сен ол сенің көз жасыңа тұрмайтын адам деп сен төмен түсіріп тастадың ғой. Сен ертең алла тағала шебер ғой, сен осы жігітке ісің түседі да, бір күн ше мұқтаж боласың да, сол кезде ол саған сондай бір ақ көңілдікпен көмектескен кезде сен түсінесің да өзіңнің мен осы жігітті қандай дәрежеге апарғандығыңды. Сондықтан бір қателік үшін бар ғой, оның ғана жақсы жақтарын ұмытып күйені жаға салу оп оңай. Мұса, сен айтып жатсың ғой, енді күйе жағып жатып бүйтіп жатыр деп жатсың ғой, бірақ қазақтың бір қызына күйе жағып кеше жылатқан кезде сол туралы ешнәрсе айтқың келмей ма? Мен бұл нәрсені үш сағат бойы жылап отырған қазақтың қызын көрген кезде ешнәрсе айтқың келмей ма? Мұсаға сұрақ қойылды ғой, Мұса жауап берсін. Бердақ, сен айтып отырсың ғой, үйтпейсің ба, бүйтпейсің ба? Бұл нәрсені бір ғасыр сөйлесек те болады. Пәленбайдың жылы үйтіп едің ғой, бүйтіп едің ғой, сөйлей береміз оны. Мен сол кезде ситуация болған кезде айтқам, Аружан ортаға шыққан кезде, Аружан, сен кішкентай қыз емессің, өзің таңдауыңмен отырып барып ойландың, сол кезде иә дедің ғой, енді артынан жылап қалай жыласаң да ол уже өтті кетті нәрсе. А бірақ результат не болып жатыр мына жерде? Әр адам өзінің таңдауын, өзінің тағдырын өзі суреттейді. Сондықтан бір қазақтың баласы жылады, қыз жылады деген кезде оны айтсаң айта бересің. Хамрақұл, енді бір нүктесі болсын, сіз ары қарай сенімді түрде Тұрсынаймен жалғастырасыз ғой, иә? Бізге бір кепілдік бере аласыз ба? Жанна ханым, одан бұрын жаңағы Бердақтың айтып отқан сөзін айтып кете қойыншы. Бердақ,
бір емес, бірнеше рет айтып отырсың, қазақтың қызы деп ударение менші. Осы жерде өзіңді бөліп отырсың да, менің қанымда да 50-50 менде қанымда қазақтың қаны бар да, мен осы жақта туылып өскем, осы жақта мен Қазақстан үшін мен өзім жаным беремін да. Сен бірақ ана жерде жаңа отырып салтанат екеуіне бір-біріңе жұғып атқан шығар, бірақ сөйтіп бөлмей көндер конкретно айтқанда. Мен сен тыңдадың ба мен айтқанымды? Тыңдағанда емес, ударениемен қойып отырсың қайта-қайта. Салтанат саған ой салып берді, и сен оны айтып отырсың. Қазақтың ұлы, қазақтың қызы. Міне ударение. Мен ұлтқа бөліп атқан жоқпын. Просто мен мақтанып айтамын болды. Хамо, мен басында айттым, мен ұлтқа тиіспеймін. Ұлттың жаманы болмайды, мейлі. Алла айырмағанды мен айырмаймын ғой деп жатырмын. Сен дұрыстап түсін, өзіңнің сол бір больная темаң болса, менің айбым емес ол. Просто бұл алып келді да сол мағынамен алып келіп атқан соң аружан жылағасын еш нәрсе айта алмайсың ба? Комментарий жете алмайсың ба қазақтың қызы жылап отыр ғой дедім. Болды. Арыстан? Жаңа айтып отырсың ғой, қазақ жанымды беремін деп отырсың ғой сен, өз аузыңнан шықты ғой. Иә. Онда неге сен екі қазақтың жігіті жаңа жаға неткен кезде сен қарап оттың мысалы? Төбелесің. Ол жерде вообще мен қатысым жоқ еді. Жоқ, неге сен қарап оттың Санжар мен Ерасыл екеуі ерегесіп қалған кезде? Мен отан үшін деп отырмын, сен не айтып отырсың? Жоқ, жоқ, сен айтып отырсың ғой, қазақ үшін жанымды беремін деп отырсың ғой. Дұрыс па? Жоқ, сен на қарап отырсың онда, тамағыңды ішіп. Не істеуің керек? Мен ортасына кіріп кеттім ғой. Сен спокойно оттың. Спокойно отырдың тамағыңды ішіп. Сонда саған бәрібір ғой да, ол дальше ары қарай төбелес шықпайтын еді, екеуі екі жаққа жатып тастағаннан кейін. Не істеймін мен сыртқа шығып? Сен бауырым, шетелдің ана киноларын көп көргенше, қазақтың киноларын көп көрші бауырым. Жоқ, мен шетелдікін көре берейінші онда. Енді мен өз сұрағыма жауап күтіп отырмын, Хамрақұл. Жаңа хан, бұл таныстық алаңы ғой. Кеше Аружан өзінің таңдауын жасады ғой. Мен бір ауыз сөзімді елемей орында қалған жоқ. Мен бірақ күн сұрадым содан ойланайық деп, сөйлесейік деп. Ол біресе менімен келісті, біресе басқа жақ тыңдады. Аяқ жағында өзінің үміткерін күтем деп орнынан тұрып жайғасты. Диана ханым, мен сол кезде үміт бергім келді да, шын, рас. Содан сөйлеген сөзі бәрі тұрақсыз да Хамоның. Содан кейін мен үміткерімді күтемін дедім. Я, мен үміткерімді күтемін. Маған сен сияқты тұрақсыз сөзіне жауап бере алмайтын ер азамат керек емес. Аха, маған сен өзіне не керек екенін бірінші біліп алыш. Білім негізі. Маған да мына жерде жақсы көрініп, сыртта маған басқаша сөздер айтатын маған да керек емес онда. Мен әлі ештеңе айтпай отырмын. Қоя ғой, болды, шатырым тайдырмай. Тұрсынайға оралсақ. Жалғасады, Диана ханым. Аружан, сабыр сақтасаңыз, е? Диана ханым, сосын мен айтарым. Маған келетін үміткерге айтсам бола ма? Негізінде мен бір шындықты айтқым келеді. Мен күйеуіммен ажырасқан кезде айттым ғой, басқа әйел адамға кетіп қалды деп. Оған тағы да бір себеп болды. Келген үміткерге айтарым, соны біле тұра келсе деймін да. Мен балам жақында 2 жасқа келеді. Ол менің балам ол жүре алады, таман іше алады, бірақ менің баламның дені сау, ол жүре алады, таман іше алады, ойнай алады, бірақ оның бір көзінде ақаулығы бар. Соны маған басында келгенде қиын болды айтуға, рас. Соны біле тұра мені баламен қабылдай алатын жақсы ер азаматты мен күтемін. Мен өзім кеше естідім бұны жарнама барысында. Аружан өзі түсіндірген еді, дәл қазір мен сол нәрсені де есіме алып жылап отырмын. Өйткені ер азаматтар жауапкершіліктен қорқады. Мен сол кезде ойлайтынмын, менен қандай қателік кетті, неге олай бала туылды деп. Сосын жарты жыл уақыт өткен соң мен түсіндім, менің бұрынғы экс жұбайымда тұқымында ондай адамдар бар екен.
соны біле тұра мен баламды қабылдай алатын ер азамат келсе деймін. Мен бұл бағдарламаға келгенім сол себепті. Мен Қарағанды қаласында болған кезде бір баламен танысқан болатынмын. Ол сол жағдайды көрді де, білді де. Мен баламен оны таныстырдым, баланы көрді. Екінші күні ол адам жоқ. Мені WhatsApp желісінде, Instagram желісінде бәрін жерде мені чорный список деді ғой, салып тастады мені. Маған сол нәрсе қатты ауыр тиді. Енді шынайы бағдарлама болған соң өтірік айтқым келмейді. Бізде дәл қазір жарнама, жарнамадан кейін жалғастырамыз. Хамоның жауабы жарнамадан соң. Қосылайық жобасы жалғасуда. Жарнамаға дейін Аружан үміткерлеріне үндеу жасады. Келетін ер азаматтардың құлағына құлақ қағыс алтын сырға өз баласының балапанның жағдайын түсіндірді. Әсел ханым, сіз білдіңіз, е? Диана ханым, мен Аружанды таныдым, қасында жүрмін, е? Біздің ситуациямыз шамалы ұқсайды. Даже ұқсайды, 90%-тай ұқсайды. Мен Аружан экс жұбайына үндеу жасағым келеді. Мысалы, сізді Аружан айтып тұр. Тұқымда болған, сіздің тұқымыңызда болды. Қалай сіз спокойно ұйықтап отырсыз? Түнде қалай ұйықтайсыз? Қалай тамақ жейсіз? Как вы можете жить? И так спокойно, значит, что ваша это вина. Солай өмір сүрватсыз да, спокойно басқа әйелге кетіп қалдыңыз. Сіз ер азамат емессіз. Аллах көріп тұр бәрін. Ертен өмір көрсетет, өмір бумеранг. Жауап кершіліктен қашты. Так, это не по-человечески деп ойлаймын. Аружан, мен саған айтайын. Инсенді ешқашан түсірме. Да, когда баламен жалғыз қаласың, даже жануарлар олай балаларын тастамайды. Когда сен баламен жалғыз қаласың, Аллаға шүкір ата-анамыз бар. Бізді түсінетін, сенің де ата-анаң бар, жылама. Сенің балаң бар. Бәрі жақсы болады. Сен ананың и баланың арасында связка болады. Сен мықты болсаң, сен алып кете аласың, сенің балаң жазылып кетеді. Алла шипасын саған береді. Маған да берді ғой. Маған да айтты, осындай-осындай диагноз деп. Диана ханым, осындай-осындай диагноз деп айтты. Мен аффирмация оқып, күнде-күнде сеніп, менің қызым и жүреді, и сөйлейді. Қазір ешқандай несі жоқ. Ал ақаулық ешқандай жоқ, бәрі жақсы. Аружан, мен сенің қасында болам. Мен өзім волонтермін. Особенно балаларға біз көмектесеміз. Енсенді түсірме, бәрі жақсы болады. Рахмет. Мен сенің қасында болам. Аружан, енді нақты диагнозды білмейміз ғой. Диана ханым, мен еще бір тағы айтып кетейін. Менің қызым қалай жазылып кетті, қалай жақсы болды. Оның әкесі маған хабарласты. Қосылайық, қазір бәрі жақсы. Мен білем, что кешірімді болу керек осы өмірде. Мен білем. Но мен кешірдім, да? Но мен адамдарға судить еткім келмейді, да? Сен неге сол кезде солай істеп кеттің? Ол сенің балаң ғой, сенің тұқымың, сенің балаң. Маған тойда ештеңе керек емес. Менің балам аман болса болды. Адамдар жестоки, көп балаға сөз жазады. Мен жыламау керек, мен мықтымын. Просто Диана ханым, мен бір кездері бүкіл ер азаматтарды жеп көріп кеттім. Сондай бір сезім болды менде.
Сол себепті мен осы бағдараламаға келгенде, шүкір ата-анам бар, мен жалғыз емеспін. Апаларым бар, сестренкелерім бар, бәрі маған айтады, Азизел, ол өмірдің сынағы. Сынақты Алла жібереді. Ол сені қат жақсы көреді, Аллах, чтоб сен түсіндің. Өмірдің ақша емес главное. Главное сенің балаң. Аружан күнде звондайды, кішкентай екіде, күнде видеозвонокпен сөйлесеміз. Тәп-тәтті. Просто маған обидно, неге кішкентай періштелер ауырады. Ну, бәрі жақсы болады, мен білемін, и... Просто мен до того мықты болып кеттім, да? Мен железная леди болып кеттім просто. И я горжусь собой, честно. И осындай аналар болса, инстилеріңізді түсірмен, сіздің балаңыз главный тірі, главный ол өсет, ертең күшті болады, надо заниматься баламен. Алып барасын, мысалы, неше түрлі врачтар көрсетіп, шетелге алып барып, ондай выхода нет деген сөз жоқ. Тек жақсылық ойла, жылама. Саған үміт керек келеді. Сен әдемі қызсың, сен жассың, сен өмірің алда. Мен сенің қасында боламын. Всегда. Аружан, енді Әсел ханым өзінің басынан өткен жағдайды айтып жатыр ғой. Сіздің балаңыздың нақты диагнозы ол емдеуге келе ме? Емдеу жолы, тәсіл, әдісі бар ма? Қазақстанда, шет елдерде? Диана ханым, балада ондай диагноз бар екенін біз 3 айында білген болатынбыз. 3 айына дейін білгенде жоқпыз. Мен Қарағанды қаласында бүкіл ауруханаларға бардым, Астанаға бардым, бүкіл дәрігерлерге бардым. Барлығын айту бір өмір бақи деген нәрсені маған айтты. Аружан, медицина дамып жатыр қазір. Сен олай еңсеңді түсірме. Бір-екі жылдан кейін даже неше түрлі вакциналарда шығып жатыр. Бәрі жақсы болады. Еңсеңді түсірме. Болды. Жылама. Сен мықтысың. Мен айта кетейш, Аружан, өмірде қанша адам барда көзі көреді, бірақ көкірегі соқыр. Сенің Алла көтер алады пендесіне сынақ береді ғой, ол сынаққа сынып қалуға болмайды. Ең бастысы балаңның көкірегі ояу болсын. Алла қаласа көзі де көріп кетіп алдыңда жүгіріп жүреді. Сол кезде сол қуанышыңа ортақтасып, мына жерде сен тұрмысқа шықсаң, Құдай қаласа, Алла тілеуімізді қабыл етсе, тойыңда Екті сенің ақ көлек кигеніңді балаң көреді. Алла сол күні нәсіп етсін. Жан ханым, айта кетейік. Диана ханым, көзінде баланың ақаулығы бар болған мен, менің балам өте ақылды бала. Не айтсам да мен тілімді алады. Мен ұлымды
жанымнан артық жақсы көремін. Мен де Әсел ханымның сөзіне толық қосылам. Қазір күн емес, минут, сағат санап, медицина дамып жатыр. Сондықтан бір, екі, үш жоқ деген сөзді естіп, қол қосырып қалмаңыздар деп айтқым келеді. Қазір мүмкіндіктер өте көп, біз ойлағаннан да. Сондықтан, егер Қазақстанда болмаса, шет елдерде көз жанарын қайтып орнына келтіретіндей бір ота жасатуға болады дегенге мен сенгім келеді. Менің ұлым әлі кішкентай, бізге дәрігерлер айтты, үш жасында келесіндер. Сол кезде мүмкін бір нәрсесі болады деген айтқан еді. Бірақ мен соған үміттенемін. Бәрі жақсы болады дегенге. Әумин, лайым солай болсын. Бір аладан тілеңіз. Дұғадан асқан күш жоқ. Бекем болыңыз. Хамрақол? Аружан, бұл өмір ғой жалып. Медицина дамып жатыр. Бұйыртса барлығы жақсы болады сенде. Енді былай ғой, танысу алаңындамын мен. Жаңа сен сұрадың ғой, сезім болды ма деп. Иә, сезім болды. Бірақ сен бір сәтте алдында көмтісе салдың. Сол жерге барып отырып мені қаралаған кезде. Ол тақырыптан сәл қазіргі сәтке оралсақ, Тұрсынаймен жалғастырасыз ғой, е? Иә, Диана ханым жалғасады. У меня вопрос. Хамо, получается, ты сейчас назло опять делаешь? Нет. Если нет, ты можешь это доказать? Со временем увидишь. Енді алда демалыс күндері. Тіпті сіз Өскеменге кеткен күннің өзінде тікелей бір-бірлеріңізбен байланысып, сөйлесіп. Иә, Жанна ханым, мен тіпті Шымкентте болған кезде де күнде сөйлестік қой, тура сондай болады. Телефонмен сөйлесеміз, жаңағыдай визонокпен. Сол кезде уақыт көрсетеді, уақыт кейін кезде көре жатасыз. Бұл жерде Тұрсын айтты, өте жақсы түсінуге болады, өйткені сіз бірінші рет таныстықты өзіңіз тоқтаттыңыз, Тұрсынайдың бетін қайтардыңыз. Кеше де халық жазып жатыр. Бұл кісінде туған туыстар көрген шығар эфирді жалпы. Ауыр ғой, сондықтан расымен де Аружанға ерегескендей Тұрсынаймен таныстықты жалғастырмаңыз, егер шынайы ниетіңіз болмаса. Онда бұл екесе айып болады сізге. Иә, Диана ханым, менде де намыс бар ғой, менде де ата-ана көріп отыр. Мен жаңа айтқандағыдай, бұған сезім бірден өшеді. Сол үшін іштеңе жоқ. Тіпті қаласа вообще араласпаймын, вообще сөйлемеймін да, если соны қалап отырса. Бүмілдем жоламаймын. Тұрсынаймен таныстық жалғасады. Болды. Рахмет, Тұрсынай, сізге. Барлығы жақсы болсын. Өзіңіз қажетті сұрақтарды қоярсыз. Хамрақұлдың тікелей өзіне. Сізді шығарып салайық. Қалмаңыз.